Осы әрбір аудан, қала тұрғындарымен кездесіп, осындай қандай да бір мәселе болса, солармен пысықтап, осы жерде шешім қабылдап, болатын болады, болмайтын болмайды деп, осындай форматта кездесуді ұйымдастыру тапсырған. Соның арасында, аясында, міне, бізде бүгін жоспарға сәйкес Арыс қаласында кездесіп, өздеріңізбен сұхбаттасып, қандай да бір мәселе болса, соны ортаға салып, талқылауға келіп отырмыз. Негізгісі түсінікті: біз мынау бюджеттен қаржы алып, мынау әлеуметтік нысандарды инфрақұрылыммен қамтамасыз ету, бірақ сонымен қоса әрбір әкімге, аудан, қала әкіміне, облыс әкіміне бірінші кезекте біз инвестиция тарту. 2016 жазасын өтеп жатыр. Қазіргі таңда қайтарамыз, барлық жүйесі.